жастарға беріліп отырған имканияттардың барлығы олардың келешекте қамыл инсан болып жетілісуі жәметте өзінің орнын табу үшін олар болса бұл имканияттардан нәтижелі пайдаланып келмекте солар қатарында шоманай районы жастары бар кәсіпеіз айне ұсы районда болып нөбеттегі сюжетте район жастарының жетіскенліктері хаққында сөз етеді бүгін біз шоманай районына жетіп келдік хабарыңыз бар соңғы жылдарда район жастары жоғары нәтижелерге ерсіп келмекте солар қатарында айнесы райынды жасаушы нюкіс қаласындағы президент мектебінің біткірушісі соныменен бірге янgи uзbekistoн университетінің екінші басқыш студенті дамир мырзабаев он бір шетел жоғары оқу орындарына грант дикарнда оқуға қабілетн болса айнесо районындағы жетінші санлы ұлыма орта білім беру мектебінің он бірінші класс біткірушісі динара мырзабаева да америка құрама штаттарының аризона университетіне грант дикарінда уху оқуға қабыл етілген демек біз бүгін районның осындай талантты жастары менен сәубеттесеміз районға келер екен біз аймақтың талантты жастарының бірі мәнзілге яғни балалар музыка һәм көркем мектебіне топланғандығының куәсі болдық бұл жерде үшінші ренессанс мектептен бастанады тамасында районды жасап шетел жоғары оқу орынларына грантикарында дикарында оқуға етілген жастар меен ұшырасу өткерілмoкде қандай қылып шетел жоғары оқу орынларына хужжет тапсыру мүмкін қайсы бағдарларды таңлаған мақұл деген сұрауларға жастар толық мағылматлар алды жоғарыда айтып өткеніміздей район талантты жасар талай ғана олардың бірі сұр айының жетінші санлы мектебінің он класс біткірушісі динара мырзабаева университет тарапінен қазірде маған сексен сегіз мың доллары мұғдарындағы грант берілген оқудың бастануы октябрь айларына күтілмекде және бір жетстіккелікке ерісіп келатыран жастардың бірі ұсырайуында туылып өскен нүкіс қаласындағы президент мектебінің біткірушісі сондай ақ yяngi узbekiстoн университетінің екінші басқыш студенті дамир мырзабаев ол болса он бір шетел жоғары оқу орындарына грант екарна оқуға қабілетіелген біз дамирменен де жақыннан сәубетлестік көп адам сұрау береді не үшін америка қошма штаттарындағы кореядағы англиядағы университеттерге кіріп ташкенттегі yянgi uзбекiстан университетінде оқып бұның ең текарғы себептерінің бірі мен бұл университетте оқып екі университет дипломын ала аламын яғни біріншісі mit Massachusetts Institute of technology Дүниедағы топ бірінші университет ал екіншісі Nottingham Trent university англияда жайласқан ә, жетекші университеттердің бірі мен yяng oзбекiстан университетін бітіріп бұл екі университеттің дипломын ие бола аламын Хәм бұл білімімменен мен еледі көбірек мемлекетке пайдам тиеді деп ойлаймын көп менмен сәубет қалатын қаралпақ жастары шетелде оқуды қалийды мен ә, бұндай сораларды дұрыс деп ойлаймын хәм олардың харекеті де дұрыс деп ойлаймын себебі олар шетелде білімдерін алып келіп осы жеріміздегі басқа жастарға одан кейінгі жастарға өздерінің пайдалары тиеді деп ойлаймын міне біз қазірде демалыстамыз hәм мен өзімнің жаңажан туылып бөскен ауылым шоманай районына келдім Осы жерде демалып жатырмын бұл жердегі жастарды еледі қолдап қуатлау үшін тіл курстарын шөлкемлестіріпатз осы шоманай районының жастар істері агенттігі бастығыменен біргелікте осы шоманай районының жастарына ингліс тілін тарғып қолып, оларға елде көбірек ингліс тілін үйретіп оларға шетел университетіне кіруді үйретіп жатырмыз біз бұл хәрекетіміз тек қана шоманайда бастанып жатыр біз келешекте сондай идеяларымыз бар шоманай таита қожелі сияқты ә, адамлар, мемлекеттің бізге жаратып беріп жотқан осы шеткі шеткі ауылдарға жеткіру үшін біз кішкене осы өзіміздің үлесімізді қосу біздің ең үлкен мақсаттаріміздің бірі ә, біздерде көп адам ойлайды ә, шетелдерге мысалы ә, америка қорма қатты вундеркинд ә, яғни қатты ақыл адамдар кіреді деп ойлайды мен ойлаймын менің олардың ұстазының сол оқушының өзінің хәрекеті арқалы Ул да америка қоршма штаттарына кіре алады менен де жоғары университетке кіру ықтималы бар себебі ол өзінің хәрекетіменен қазір менен де көп имканият бар ода сондай ақ біз районда қабілетлі жастарды білімді һәм қабілетлі інсан етіп тәрбиялап атырған ұлыма орта білім беру мектептерінің бірінде болдық сөзімізге айқын дәлел жоғарыда біз атап өткен динара мырзабаева да шоманай районындағы жетінші санлы ұлыма орта білім беру мектебінің біткерушісі екен әлбетте оқушы жастарға тәлім тәрбие беру біздің басты уәзипамыз бұл жолда біз қасла шаршамаймыз дейді мектеп директоры өз сөзінде Мектебімізде оқушылар қазір күнде 600-ден астам оқушылар оқып отырды. 80-ден астам мұғалімдер тәлім-тәрбие бермекте бұл жерде. Мектебімізде қазір t rekonstruksiyadan кейін maktabimizg har taraflama инвентарлar менеn ta'minlandi міне ә, биылғы жылы екі мың жиырма бір жиырма екінші оқу жылында мектебіміздің он бірінші класс оқушысы мырзабаева динара америка құрама штатының аризона университетіне оқуға кіруге мияссар болды міне бұл мектебіміз үшін үлкен қуаныш hamma ұстаздарымыз өзіміздің жемісімізді оқушыда көрген уақытымызда енді қуанышымыздың шегі жоқ ол кезде әлбетте оқушыларымыздың бұндай үлкен бір мәртебеге үлкен бір жетістіккелікке ерісунің себепшісі ұстазлар деп білеміз әлбетте әрбір оқушымен жеке істесунің арқасында әрбір оқушыменен тереңнен яғни әрбір жеке тереңнен істесудің нәтижесі деп білемін бұл жерде жоғары категориялы мұғалімдеріміз бар он бір бар бұл жерде жоғары категориялы ham biriінcші категория мұғалімдеріміз көп солардың кадрларының толық ә, меңгеруінің нәтижесінде осындай нәтижеге ерісіп жатыр деп ойлаймын біз бүгін шоманай районындағы талантты жастарменен таныстық хам олар менен сәубетлестік орнында айтып өтейін ташкент қаласы қазақстан республикасыменен шекаралас болса біз тұрған осы шоманай районы болса түрікменстан республикасыменен шекарада жайласқан ұлым айтқанда бүгінгі күнде шоманай районы жастары ол қайсы тарау болуына әзер біріншілікті қолдан бермей келмекте біз болса өз нәубетінде оларға әумет тілейміз